Айтып ер адам бар ғой. Нешеуміз? 16-ға жетпейміз енді, гарембіз. Шынында гарем, гарем. Соны айтайық. Сіздерге міне шығарып салайық деп, иә, өзіміздің ақын, иә, кенбатсыз, өте тамаша. Осылай жарқырап ортамызда жүре беріңіз. Иә, келесі жаңағы мынадай жылы жаққа бірге ұшайық. Иә, бәріміздің жаңағы айтып жатыр ғой, бір өзгеріс болып жарқырамыз деп. Әрине, ол қай бизнесте де не болады, биіктейді, сосын спад болады да, сосын қайтадан көтеріледі. Көптеген бизнестерде солай, тіпті қандай бизнес болса да. Енді біздер аны кейбір адамдар шақырады жаңағы әртүрлі жерге, сосын айтады: «Сені не байлап қойып отыр?» – дейді. Мен айтамын: «Енді мені байлап қойып отқан енді Саумал. Атырауда да біреу жасау керек қой. Былай қарағанда да, Атырауда да бір адам жасау керек. Сұраныс болмас екен, сұраныс бар. Нәтижесін көрмесе екен, нәтижемізді, нәтижені көріп жатырмыз. Жаңағы өзім немереме дейін жаңағы мамасына айтып жатыр ауыздан: «Саумал ішейік, әже», – дейді. «Мен Иә, әже, ішейші, мама», – деп айтады дейді саумалды да. Мамасы кішкене менсінбейді саумалды. Сол жаңағы сол сияқты, болашағымыз зор болсын. Сұраныс бар жерде ол енді бизнесіміз жүреді деп ойлаймын. Енді осы жаңадан біздер Атырауда Құрметті тыңдаушылар, бие саумалының адам денсаулығына пайдасын айтып жатудың өзі артық. Бірақ бие басына барып ішкен саумал мен Вита саумалдың екеуінің арасындағы айырмашылық неде? Мына алма, мына алма түсі өзгерген, өйткені ауамен әрекеттесіп тотықты. Ал мынау таза алма. Сол сияқты бие басына барып саумал ішкенде, ол саумал ауамен әрекеттесіп, сапасы төмендейді, мына тотыққан алма сияқты болып тұр. Ал Вита саумал бұл биеден арнайы аппараттармен сорылып алынып, стерилизацияланған саңылаулар арқылы бірден сублимация жасайтын аппаратқа барады. Сонда сіз таза алма жегендей боласыз. Міне, айырмашылығы осында. Сондықтан Вита саумалды пайдаланып, денсаулықтарыңызды нығайтсаңыздар, ұзақ өмір сүресіздер. Sunlight Corporate күннің шуағы компаниясында Вита саумал деген керемет, мықты, мақтаныш өніміміз бар. Біздің саумалымыздың артықшылығы, ерекшелігін айтып кететін болсам, бірінші ерекшелігі – мемлекетте тіркелген, тіркеу номерлері бар. Екінші ерекшелігі – біздің саумалымыз тек қана саумал емес, құрамы байытылған Вита саумал. Үшінші артықшылығы – біздің өнімдеріміздің құрамын, рецебін жасайтын Қазақ тағамтану академиясының ішінде жұмыс жасайтын отандық ғалымдарымыз. Біздің өнімдеріміздің барлығы ғылыми жолмен зерттеліп, дәлелденген, біздің ғалымдарымыздың ұзақ жылғы ғылыми еңбектерінің нәтижесі. Сондықтан да біз барша халыққа, барлық адамдарға осы мықты саумалымызды, сұлы өнімдерімізді ұсынамыз. Өйткені құрамы табиғи, ішкен адам, пайдаланған адам тек қана оң нәтиже алады. Біз және де саумалды барлық адамдардың категорияларына ішуге нұсқау береміз, кеңес береміз. Яғни еңбектеген баладан еңкейген кәрияға дейін, аяғы ауыр келіншектер да, жас босанған келіншектер да, кішкентай сәбилеріміз да, операциядан шыққан адамдар да, барлық адамдардың ішуіне кәдімгі іш деп кеңес береміз. Өйткені бұл сіздің денсаулығыңыз, бұл сіздің ұзақ өміріңіз, бұл сіздің отбасыңыздың берекесі, бірлігі. Сондықтан да біздің Вита саумал әр адамның дастарханында тұруға тиіс мақтаныш, керемет өніміміз.